Жалюзи, ролштор жасайтын жігіттерге айтарым: мына бизнесте масқара ақша бар екен. Менің жеке танысым, оның Инстаграм парақшасы да жоқ, Тиктогы да жоқ, бір жыл болды, тек қана таргет рекламамен өзінің жалюзи бизнесін дамытып келе жатыр. Таргетке, бюджетке 3,5 мың доллар ақша салды. Оның жеке Ватсабына 5576 адам жазды. Жалюзиде табыс үштен бір, яғни 18 мыңға жалюзи саттың, таза пайда 12 мың теңге, шығын 6 мың теңге. 5576 адамның 1000 адамы алды дейік жалюзиді. Сол кезде 1000 көбейтілген 12 мың теңге, 12 миллион теңге табуға болады да жалюзи бизнесімен. Енді мені жақсылап тыңдап алыңыз. Сіз де өзіңіздің жалюзи, ролштор, осыған ұқсас бизнесіңізді интернет арқылы дамытқыңыз келеді. Сіз де қалайсыз, чтобы сіздің Ватсабыңызға көп клиенттер жазғанын. Бұндай нәтижеге жету үшін екі ақ нәрсені дұрыс жасау қажет. Бұл екі нәрсенің не екенін мен сізге айтамын. Жай ғана менің парақшама тіркеліп, комментарийға немесе жекеге «кеңес» деген сөзді жазып кетіңіз, мен сізге толық ақпарат беретін боламын.